Бұл бүгін ғана Батыс Қазақстан облысында орын алған жағдай. Көпқабатты үйдегі пәтер отқа оранды. Осы сәтте іште екі бала қалған. Амалдың жоқтығынан олар төртінші қабаттың терезесінен төменге секірді. Абырой болғанда екі бала да аман, олар ауруханаға жеткізіліпті. Айтқымыз келетін жайт, біздің өңірде өрт оқиғалары жиілеп кетті. Оттың салдарынан 30-ға тарта адам көз жұмды. Бұл тұрғыда былтырғы деңгейге жетіппіз. Так у нас с начала года на территории области зарегистрировано 376 пожаров. Жыл басынан бері облыс аумағында 376 өрт болды. Салдарынан 29 адам ажал құшты. Былтырғы 12 айдың ішінде осынша жанынан айырылсақ, ал биыл 10 айда өткен жылғы статистиканы қайталадық. 34 тұлға жарақат алды. Өткен жылы 24 адам зардап шеккенін айта кетуіміз қажет. Яғни мұнда 42% өсімді көреміз. Облыста ыс тыю жайты да тыйылмай тұр. Ағымдағы жылы иіс салдарынан 5 адам өмірмен қоштасқан, ал 21 азамат жарақат алыпты. Брифинг барысында Дмитрий Растихин қауіп сезілгенде бірден дабыл қағатын датчикке тоқталды. Подсоединяется, вставляется, да, и уже потом монтируется. Свободно и все. И уже в режиме, дежурном режиме практически в течение года данного элемента питания. Оңай орнатылатын датчикті кез келген адам сатып ала алады. Құрылғы 3-5 мың теңгенің аралығында тұрады. Байболат Бектемірұлы, Шернияз Иманов, МТРК.